Қайырлы кеш, Көкше арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Айжан Ақтаева, сурд аудармада Любовь Сенченко. Алдымен аңдатпа. Ақмол облысының педагогикалық қызметкерлері Тамыз конференциясына жиналды. Бұл конференцияда қандай сұрақтар талқыланып, қандай жобалар жүзеге асты. Бұл туралы сәлден соң мен Айжан Ақтаева баяндаймын. Әдеп жөнінде кеңестің кезекті отырысында бірқатар лауазымды тұлғаларды қызметтен босату жайы ұсынылды. Қазақстан Республикасының Конституция күні қарсаңында Атазаң алтын діңгегім атты қалалық ақындар мүшайрасы өтті. Индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығы аяқталуға таяу. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің басты индустриалды орталығы саналатын Қарағанды облысына жұмыс сапарымен барды. Облыс орталығында елдің индустриалды инновациялық дамуы жөнінде кеңес өткізді. Екінші 5 жылдықтың барысында республика бойынша 500 жаңа жоба пайдалануға беріліпті. Президент Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан солардың бірқатарын аралап көрді. Бешус кәсіпорынның бел ортасында Қарағандының құбыр крандарын шығару зауыты тұр. Неміс технологиясымен жасалады. Сол Германияда шығарылатын өнімнен еш айырмашылығы жоқ. Ең жоғары қысымды көтереді, кемі 30 жылға дейін шыдас береді. Содан болар Газпром, Росгаз секілді алпауыттардан сұраныс бар. Бізде, яғни 15-ші диаметрден бастап 1200 аралығында әртүрлі қандай тапсырыс берсеңіз, сондай кран жасап бере аламыз сізге. Бізге қайталады қолданады. Бұны жаңағы су тасымалдау, жылу тасымалдау, және осы соңғы жылдары біз мұнай мен газ секторына шықтық. Ескі құсқы темірді қайта өңдеп, әжетке жарататын бұл кәсіпорында Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Әзірге еліміз түгілі Орта Азияда теңдесі жоқ. Сырттай қарағанда тау боп үйіліп жатқан мына қоқыстан кез келген металл бұйымын жасап шығаруға болады. Жылына 50 мың автокөлік шикізатқа айналады. Еліміздің саясаты сапалы әрі қолжетімді білімге ұмтылуда. Елбасы халыққа жолдауында бұл салаға көп көңіл бөліну керектігін жеткізді. Сапалы білім қоғамның бәсекелестікке қабілеттілігін арттырып, дамыған 30 елдің қатарына қосылудың негізгі жолы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев білім қолжетімді болуы тиіс деп тапсырма берді. Мектепке дейінгі білім жүйесін қайта қарауды тапсырды. Орта және жоғары білім салаларына жаңадан реформалар енгізілуде. Қазіргі кезде елбасы жолдауына сәйкес жаңашылдыққа сыни ойлау мен коммуникативтілікті дамытуға және топпен жұмыс істей алу қабілеттерін жетілдіруге көп көңіл бөлінуде. Сегодня в образовании очень много перемен. Бүгінгі таңда білім беру жүйесінде өзгерістер болып жатыр. Елбасымыз жолдауында қазақстандықтар соның ішінде жастар үшін маңызды мәселелерді көтерген болатын. Барлығы да жастарды қолдауға бағытталған. Жоғарғы оқу орындарына түсушілер үшінде жас мамандарды тарту мақсатында оң өзгерістер болып жатыр. Сонымен қатар тәжірибелі мамандарға да көп көңіл бөлінуде. Қазіргі таңда білім жүйесінде жол карталары іске қосылуда, арнайы гранттар бөлініп, Қазақстан бойынша жатақханалар салынуда. Әсіресе, ауыл жастарына жол ашылып, өзге елдерде де білім алуларына, өз істерін жүргізуге мүмкіндік жасалуда. Елбасымыз білім және денсаулық сақтау салалары төңірегінде негізгі мәселелерді қозғап өтті. Бұл өте маңызды мәселелер. Ауыл жастары тиісті білім алу керек, және бұл қолжетімді болуы қажет. Оқу орнына жақын жерде тұрғандар абзал, әлеуметтік көмекті де қажет етеді. Елбасы жолдауы қазақстандықтар үшін мақсатты жол, негізгі бағыт болып қалыптасты. Елімізде жаңадан үйлер салынып, мектептер мен балабақшалар көптеп ашылуда. Тұңғыш президентіміздің бастамасы негізінде жас кәсіпкерлер де көбейіп, кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Тұмар Бабасанова, Сәния Көпжасарова, Василий Вережников, Жихангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы тегімізді білуге дәріптеп, ұлттық құндылығымыздың маңыздылығын ұғынудың мысалы болуымен қатар, Қазақстандағы қолданбалы өнердің күрделілігі мен тереңдігін айқын көрсетеді. Облыстық қолөнершілер өздерінің кәсіби шеберлерін дамыта отырып, ескіні дәріптеу әрқашан ұлттың алғашқы дәстүрлерін сақтаудағы басты құрал болатынын айтады. Біздің келесі сюжет сурет және қолөнер шебері Вера Фризенге арналады. Вера
Вера Фризен 30 жылдан астам уақыт бойы фарфорға көркем сурет салумен айналысады. Ол Көкшетау фарфор зауытында бетке ұстар суретші болған. Алғашында жайғана көркем суретпен айналысқан қылқалам шебері кейін мекемеде қызметін жалғастырған. Сурет өнері өмірімнің мәні, барымда нәрімде осы, дейді қолөнер шебері. Бұл өзге қолданбалы өнер шеберлерінің жайғана сүйікті ісі болса, Вера үшін табыс көзі екендігін айтады. Қолөнер шебері шағын ғана дүкенде керемет туындыларды дүниеге алып келеді. Если я до сегодняшнего дня живу. Менің осы күнге дейін мамандығым бойынша Көкшетау қаласында напақамды тауып, өнер сүйер адамдардың көңілінен шығып жатсам, бұл мен үшін баға жетпес байлық. Жасымда 53-ке келді. Бұдан асқан бақыт бар ма? Бұл жұмысымды ешқандай да көрмелерге айырбастамаймын. Үлкені болсын, кішісі болсын. Маған көкшетаулық өзіміздің жерлестер келіп, жұмыстарымды алып өзге шетелдерде көрсетуі мен үшін үлкен жетістік. Вера Ивановна Степняк қаласы кеншілер отбасында дүние келген, әрқашан шығармашылыққа ұмтылған. Біздің түсірілім топқа бала кездегі естеліктерін де айтып берді. Біздің үйде барлығы да сурет салатын, бәрінің де шұғылданатын ісі болатын. Ағам ағаштан мүсіндер ойып жасаса, мен өзімді түрлі салалардан іздедім, деп еске алады қолданбалы өнер иесі. Вера Фринзенің Қапшағай өнер мектебінде оқуға түсуі тағдырын шешіп берді. Ол жерде өзінің жолын табуға тәлімгерлері сеп болған. Суретші оқытушыларын жылулықпен еске алады. Учителяйте. Я их до сих пор помню. Мен ұстаздарымды ұмытқан жоқпын. Әлі де араласып тұрамыз. Мысалы, кейіз басуда менің тәлімгерім Людмила Васильевна. Мен оның жұмыстарынан шабыт алатынмын. Фарфор жасаудан маған сурет салу үйреткен Цедейка Наталья Борисовнаны айтып кетпесем болмайды. Ал фарфор зауытында ұстазым Виктор Ефимович Ирискин. Ол маған көп нәрсені үйретті. Және Ольга Иннокентьевна да мектептегі тәлімгерім болған. Бұл ұстаздарымды мен әрқашан жадымда сақтаймын. Кейіпкеріміз елбасының бағдарламасындағы ұлттық рухани мұраны сақтаудағы маңыздылығына назар аударады. Республикалық көрмелер мен байқаулардың жүлдегері Вера Фризен өзге де салаларды оңайлықпен игеруде. Оның жүнді сулап түту техникасымен жасалған жұмыстары мен полимерлі балшықтан жасалған мүсіндері көз сүйсіндіреді, ал картиналары жан тыныштандырады. Әрбір туындысынан ұлттық рухты байқауға болады. Тұмар Мабасанова, Жамал Ғабдулина, Павел Соловьев, Шохан Таукеев, Көкше ақпарат. Тұңғыш президент елбасы ұсынған 5 әлеуметтік бастаманың 4-ші міндеті шағын несие беруді көбейтуге бағытталған. Осыған орай Шалғай елді мекендерде шағын және орта бизнес өркендеп, жергілікті халық кәсіпкерлікпен айналысуға бейімделе түскен. Бұл өз кезегінде жаппай кәсіпкерліктің дамуына жаңаша леп әкелді. Зеренді ауданы Қарабұлақ ауылдық округіне қарасты Қанайби ауылында соңғы бір жыл ішінде бизнес нысандарының саны анағұрлым артқан. Оған тұңғыш президент елбасының әлеуметтік мәселелерді басты назарға ала отырып, шағын кәсіпкерлікті ширату туралы тапсырмасы оң ықпал етіп отыр. Біздің округте жаңағы 8 отбасы әлеуметтік атаулы әлеуметтік көмекке 8 отбасы легіп, жаңағы бүгінгі таңда өздерінің үкіметтен көмегін алып, одан кейінгісі біреулері жаңағы үй шаруашылығына не алды, біреулері мал алып, оған бір үлкен көмектерін тигізген, сол көмектерін не қылып жатқан. Одан кейінгісі жаңағы бизнес, бастау бизнес бойынша істеп жатқан отбасылар бар. Бізде міне бүгінгі таңда жаңағы шаштаразды оқытып жатырмыз. Алдағы уақытта қазір бүгінгі таңда енді грантқа ие болып, грантта оқып, жаңағы алдағы уақытта ауылдың ішінен шаштараз бөлмесін ашып берейін деп жатырмыз. Қарабұлақ ауылындағы омарташылықты қолға алған еңбекқор азаматтың кәсібі көпке үлгі өнеге етерлік. Былтыр бастау бизнес негіздері бойынша қысқа мерзімді оқудан өткен Дәулет Қасымов аралардың ұясын өз қолымен жасап, омарташылық кәсіпке бет бұрған. Бизнес жоспар жасап, 240 мың безвозмездік қайтарымсыз грантын ұтып алдым. Соның арқасында керек құралдарымды бәрін алып, міне қазіргі жағдайда 15 шақты жан бар. Былтырғы жылы бастадым, енді әлі опыт аздау, бірақ алғашқы результат бар. Алғашқы акацияда тұрып, содан бірінші пробада 25 килограмм бал алып, оны бүкіл туыстарға, ауылдың нелеріне татырдық. Дәулет Қасым алдағы уақытта кәсібін одан әрі дамытпақ ниетте. Халықты табиғи таза өніммен қамти отырып, жаңа жұмыс орындарын ашуды жоспарлап отыр. Әлеуметтік бес бастама бағдарламасының әу бастағы көздегенде осы болатын. Ерболат Серікбай, Сабырбек Құлатай, Жахангер Мұхамбетов, Көкші ақпарат.
Шортанды ауданында облыстағы егін жинау жаңа оқу жылына дайындық барысы мен жылыту маусымының мәселелерін пысықтауға арналған көшпелі жиын өтті. Бұдан кейін өңір басшысы Ермек Маржықбаев Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының тәжірибе жүргізіп жатқан егіс басында болды. Диқандармен өткен жиын барысында аймақтағы жиын терім науқанының басталғаны ресми түрде жария етіліп, астық жинаудың тиімді әдіс тәсілдері таныстырылды. Выполнение продовольственной программы. Это галерея наших гостей по годам. Топырақ пен астық шаруашылығын зерттеп зерделеуге бағытталған институттың іргетасы өткен ғасырдың 50 жылдары қаланған. Енді кезекте зерттеуші ғалым Александр Бараевтың ғылым еңбектері институт қабырғасындағы жаңартылған мұражайға жайғастырылған. Мына жерден келушілерге арналған сурет галереясы мен оның жұмыс бөлмесі сондай-ақ пайдаланған ескі техникалардың сұлбасын көруге болады. Музейді тұтас аралаған облыс әкімі Ермек Маржықбаев агрожиынды бастады. Диқандар астық шаруашылығының өткені мен бүгінін салыстыра отырып, қазіргі қол жеткізілген жетістіктерге көңіл марқаятындығын жеткізді. Аймақтағы орайының қолайсыз жағдайларында өсіріліп жатқан түрлі дәнді дақылдардың пісіп жетілу мәселелері де сөз болды. Егістіктегі жаздық бидай мәселесіне ерекше назар аударылды. Мамыр айында хауаның тәуліктік орташа температурасы 8 градусқа, ал маусымда температуралық деңгей 4 градусқа төмен болды. Зерттеу нәтижелері ағымдағы жылдың жаздық бидайының 7-8 күнге ерте пісіп жетілетінін көрсетті. Мұндай бидайды тура комбайн әдісімен жинаған тиімді, ал мамыр айының 5 мен 10 аралығында себілген дәнді тамыздың 2-ші 10 күндігінде жинаған дұрыс, ал қалғандары тамыз бен қыркүйектің жылы күндері пісіп жетілетін болады. Жылдыға орай бір қалыпты болғанымен осындай да сәйкеспеушіліктер болатыны таңғалдырды. Мен өткен аптада Қостанай облысында болдым. Ондағы жағдай шынымен де мәз емес. Бидайдың 43% көңілден шықпай отыр. Қостанай облысы мен Жарқайың, Жақсы, Есіл аудандары шекаралас жатыр. Әйтсе де біздегі жағдай басқаша. Оңтүстік өңірлерде қуаңшылықтың әсері мол. Ғылыми жаңалық ретінде енгізілген шортанды 95 атты бидай сорты өзінің тұрақтылығы мен қамырлылығы жоғары болуымен көңілге сенім ұялатады. Жоспарға сәйкес 42-тің 5-і кезінде астық жинау науқаны бел ортасынан асатын болады. Ақмылалық диқандардың айтуынша орташа шығым әр гектарынан кемінде 12 центнерден өнім жиналады. Бұл көрсеткіш орташа есеппен Сандықтауда 17, Зерендіде 16, Бурабай мен Атбасарда 15 шамасында болмақ. Аймақ әкімі бұл ретте алтын астықты сырап қылмай жинап алғаннан кейін ғана сараптап, саралау қажет екендігін жеткізді. Агро жиынға қатысушылар Бараев институтының тәжірибе алаңындағы зерттеу әдістерімен жаңа технологиялармен танысты. Қазіргі таңда егіс алқаптарын суару мәселесі өте өзекті болып отырған көрінеді. Мы увидели, что есть большой интерес к орошению, поэтому за месяц буквально, то есть мы привезли эту машину с нашего завода. Сондай-ақ, дәл егіншілік пен топырақты тыңайтудың негізгі өлшем бірліктерін басқарудың әдіс тәсілдері айтылды. Агрожиында егіс даласындағы сабаны күсін орнату талайды таң қалдырды. Алтын астық жайқалған Сарыарқаның сайын даласында бейнебір диқандардың тынымсыз еңбегіне көрсетілген мәуелі жемісті айшықтап тұрғандай. Ерболат Серікбай, Мадина Смағұлова, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкшақпарат. Жаңа оқу жылы қарсаңында тамыз конференциясын өткізу игі дәстүрге айналған. Өткен жыл жетістікке толы, келер жылға қойылар міндет көп. Жаңа оқу жылында облыс бойынша 16 мыңнан астам бірінші сынып оқушылары мектеп табалдырығын аттайды. Конференцияда көтерілген мәселелер жөнінде келесі бейнематериалдан білетін боламыз. Ендігі кезекте мұғалімдердің еңбек демалысы 56 күнге дейін созылады. Бүгінде өңірдегі білім саласында айшықты істер көп. Атап айтқанда, ағымдағы жылы білім сапасы 62% құрады. Айта кетейік, облыста білім беру саласын қаржыландыру жыл сайын өсіп келеді. Сала бюджеті 73,3 миллиард теңгені құрап отыр. В школах Акмолинской области внедряется единая система оценки. Облыс аумағындағы мектептерде Назарбаев зияткерлік мектебінің оқыту жүйесі енгізілуде. Өткен оқу жылында жаңартылған бағдарлама бойынша 88 мыңнан астам оқушы оқытылды. Жаңа оқу жылында 4-ші, 9-ші, 10-ші сынып оқушылары жаңартылған оқу мазмұны бойынша білім алатын болады. 2021 жылы толық көшу жоспарланып отыр. Білім жетістіктерін бағалау жүйесі кезең-кезеңмен халықаралық стандарттарға сай ауысатын болады. Сонымен қатар 5-5, 2 бойынша 2021 жылдан бастап 12 жылды оқытуға кезең-кезеңмен көшу басталады. Конференция барысында облыс әкімі Ермек Маржықбаев білім беру саласындағы негізгі міндеттерді саралап берді. Сонымен қатар аймақ басшысы бәсекеге қабілетті мамандарды оқыту, қазіргі қоғамда педагог мәртебесін арттыру, көпбалалы және аз қамтылған отбасылардан шыққан оқушыларды қолдау, нарық талабына сәйкес техникалық мамандық қызметкерлерін даярлау және ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу мәселелеріне тоқталды. Президент страны Қасым-Жомарт Кемелович
Мемлекет башысы Қасым Жомарт Кемелұлы ұстаздар қауымы мен ата-аналарға жаңа буынды тәрбиелеуде үлкен үміт артады. Себебі болашақ ұрпақ қажетті білім алып, оны келешекте мемлекет пайдасына тиімді жұмсай білуі тиіс. Бұл ретте тамыз айында өткен республикалық конференцияда президент Қасым Жомарт Тоқаев басым 8 бағытты айқындап берді. Олар отандық білім беру жүйесіндегі өзекті мәселелерді шешуге бағытталып отыр. Бұл ретте біз облысымызда алда атқарылар жұмыс жоспарын құрдық. Біріншіден сапалы білім беру үшін білікті кадр мәселесі мен заманауи материалды техникалық базасында жүйелі жұмыстар атқару. Алдағы міндеттерді айқындаған конференцияда білімнің сапасы, бала тәрбиесі, 12 жылдық оқыту жайында да сөз болды. Жиын барысында білім және ғылым саласындағы өзгерістер мәселелері талқыланып, инновациялар, идеялар ұсынылды. Сонымен қатар білім беру жүйесіндегі жаңашылдықтар туралы кеңінен айтылды. Білім саласында көптеген өзгерістер басталып жатыр. Сол өзгерістер биыл ғана емес, өткен жылдан бері мұғалімдердің өмірінде неше түрлі жетістіктер, өзгерістер бәрі болып, деңгейлік оқып мұғалімдер курстарға қатысып, жаңа білім мазмұнын жаңартып, сол бойынша жұмыстар жатқарып жатыр. Бізді бір қуантқан осы биылғы республикалық тамыз конференция мұғалімдердің жалақылары өсіп, сол мұғалімдердің істеп жатқан жұмыстарының бәрі бағаланып деп сондай ойда айтылды. Соған біз қолдаймын соны, өйткені мұғалімнің жұмысы өте күрделі жұмыс. Маңызды шараға балаға үйретуден жалықпай жүрген ұстаздардың еңбегі еленді. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев тәжірибелі, білікті, өз ісіне берік ұстаздарды Ыбырай Алтынсарин және білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен марапаттады. Балауса Жақсыбай, Айжан Ақтаева, Василий Вережников, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Ақмола облысындағы әдеп жөніндегі кеңес отырысында Бурабай кентінің әкімі Талғат Амантаев және Көкшетау қаласының сәулет және қала құрылысы бөлімі басшысының орынбасары Диана Мұхамбетқалиеваға Бұланды ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Жасұлан Шаймерденовтің мемлекеттік қызметтегі әдеп нормаларын бұзғандары үшін тиісті шешімдер қабылданды. Толығырақ әріптесімнің бейнематериалында. Жиында ең әуелі әдеп жөніндегі кеңестің жаңа мүшесі, облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің бастығы Мұрат Ақтанұлы Төлеубаев таныстырылды. Кезекті отырыстың күн тәртібіндегі мәселесі Бурабай кентінің әкімі Талғат Амантаевқа қатысты қозғалды. Әдеп жөніндегі кеңес хатшысының тексеруі бойынша лауазымды тұлға Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істерінің заңға қайшы келетін құқық бұзушылығын жасаған. Тексеру нәтижесінде кент әкімінің мемлекеттік көлікті ішімдік ішіп тізгіндегені анықталған. Әдеп жөніндегі кеңес мүшелерінің шешімі бойынша Бурабай кентінің әкімін қызметтен босатуға ұсыныс берілді. Грубейшин общинского кодекса рекомендовать акиму Бурабайского района наложить Амантаеву Талғату Бахтыбаевичу взыскание в виде увольнения от заемной должности. Прошу голосовать по указанному предложению. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшілердің құқық бұзушылығы қатарында Көкшетау қаласының сәулет және қала құрылысы бөлімі басшысының орынбасары Диана Мұхамбетқалиева да бар. Мемлекеттік мекемеде ешқандай еңбек келісім шартынсыз азаматша жұмыс істейтіні анықталған. Сондай-ақ тексеру кезінде бірқатар мемлекеттік қызметтер заңсыз жасалған. Әдеп жөнінде кеңес мүшелері бірауыздан Диана Мұхамбетқалиеваның жұмысына қатаң сөгіс жариялады. Учитывая итоги проверки и то, что в действиях Мұхамбетқалиева усматриваются признаки дисциплинарные поступки, предусмотренные под пунктом 4, пункт 11.50 закона о госслужбе, вношу следующее предложение. Рекомендовать руководителя директуры объявить взыскание Мухаммедкалиевой Диане в виде предупреждения о неполном соответствии. Бұланды ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Жасұлан Шаймерденов лауазымды қызметін асыра пайдаланған. Әдеп жөніндегі кеңеске қатысқан басқарма қызметкерлері басшылық тарапынан көрсетілген заңсыз әрекетке наразы. Көрсетілген нақты дәлелдерге сай мемлекеттік қызметшіні әдеп жөніндегі кеңес мүшелері қызметтен босатуға ұсыныс берді. Отырыс соңында әдеп жөніндегі кеңес мүшелері жауапты органдардың жергілікті басшылардың жұмысын қадағалау бағытындағы мәселелерге тоқталып, тиісті ұсыныстар беру жөнінде ой тарқатты. Балса Жақсыбай, Ермек Махметов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Макинс қаласында биылғы жылдың 90 айында жабық хоккей корты ашылмақ. Бұл туралы Бұланды ауданы әкімінің орынбасары Қайыргелді Батталов мәлімдеді. Журналистермен арнайы брифинг өткізген ол, жергілікті жерде болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының іске асырылу жайында айтты. Атақты балуаншылық неге келген мекенде ұлттық құндылықтар туған өлке тарихына үлкен мән беріп келеді. Мұнда патриоттық тәрбие беруге арналған 10 шақты мектеп мұражайы жұмыс істейді. Алдағы уақытта да өңір тұлғаларын насихаттау басты назарда болмақ. Это изготовление книги.
Мысалы, мәдени қоғам қайраткері Балуан Шолаққа арналған кітап жарыққа шығады. Алтынды орта мектебінде 40 жыл еңбек еткен мұғалімнің атымен кабинет ашылмақ. Сонда яқы тағы бір қатар іс-шаралар жоспарланған. Соның бірі 90 айында жабық хоккей корт ашылады. Бұдан бөлек алдағы қазан айында аудандық мәдениет үйінде ақсақалдар кеңесі мен жас ақындар мектеп ашылмақ. Ал 2020 жылы Балуан Шолақ стелласына апаратын жолға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ келер жылдың жазында Қараөзек пен Айнакөл ауылдарына саяхат жасау көзделіп отыр. Мақсат оның маңындағы өзен көлдермен танысып, тарихын зерделеу. Осылайша рухани жаңғыру мақаласы ауданда бірқатар оң өзгерістерге жол ашпақ. Айгүл Мырзағалиқызы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ақмол облысының ауданы әкімдері осы уақытқа дейін рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында өңірлік коммуникациялар қызметінде бірқатар брифингтер өткізуде. Осыған байланысты Есіл ауданы әкімінің орынбасары Айдар Байманов журналистермен кездесуде рухани жаңғыру бағдарламасының орындалу барысын жариялады. Сонымен қатар туған жер, ауыл ел бесігі және дипломмен ауылға жобаларына егжей-тегжейлі тоқталды. Жиында әлеуметтік кейбір мәселелер өлке тану жұмыстары және ауыл аймақтарды абаттандыру жайы қаралды. Есіл ауданы әкімінің орынбасары бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне аймақ кәсіпкерлері бүгінде әлеуметтік экономикалық жағдайды жақсартуға нақты үлес қосып жатқандығын атап өтті. 2017 жылдан бастап қолдау білдіріп 600 миллион теңгеден астам сомаға 218 меморандум жасалған бизнес өкілдеріне ерекше алғысымды білдіремін. Жуырда туған жер арнайы жобасы аясында интернациональный ауылында заманауи футбол алаңын салынған болатын. Сонымен қоса юбилейный ауылында 3,5 километрға тарта жол жөнделді. Айдар Итемгенұлы Заречный ауылындағы әлеуметтік маңызы бар құрылыс жобаларына да тоқталып өтті. Капитальный ремонт здания спортивной школы. Ауыр атлетикадан спорт мектебі ғимаратына спорттық құрал жабдықтар орнатылып, мәдениет саябағын қайта құру, модульді қазандық салу, Заречный ауылында көшелерді жарықтандыру жұмыстары жүргізілуде. Мүмкіндік шектеулі балаларға арналған арнайы газель мен учаскелік инспекторға көлік табыс етілді. Бұл бастамалар Заречный жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшылығымен жүзеге асырылды. Жыл сайын орта есеппен ауылдық округтердің әлеуметтік бөлігіне 300 миллион теңгеден астам қаржы құйылды. Есіл ауданында дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 14 адам көтерме жәрдемақыға қол жеткізді. Сонымен қоса 7 жас маманға тұрғын үй алуға бюджеттік несие де бөлінген. Мақсат Болатұлы, Жамал Габдуллина, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Еліміз бойынша мейірімділік айы басталды. Айлық аясында облыстық қан орталығының арнайы тобы қаладағы бірқатар кәсіпорындарды аралады. Бүгінгі таңда 137 мың литрден астам қан жиналды. Бұл жолы мемлекеттік кірістер департаментінің 30 қызметкері донор болуға ниет білдірді. Қан бермес бұрын дәрігерлер қан тапсырушылардың қысымын гемоглобинін толықтай тексеріп өтті. Бұл қан жинау акциясы ұйымдар мен мекемелер арасында алғашқы рет өткізіліп жатқан жоқ. Әр жыл сайын ұйымдастырылып тұрады, тиімді әрі нәтижелі. Айта кетейік, ағымдағы жылы мекемелерге 16 сапар жасалып, 389 адам донор болуға ниет білдірген. У нас сейчас проходит месяц доброты. Әсіресе жаз айында донорлық қанның жетіспеушілігі байқалады. Сондықтан ұйымдарға сапар ұйымдастыру туралы шешім қабылданды. Біз олармен бірге бірқатар банктерді аралап көрдік. Қызметкерлер белсенді. Біз жеткілікті мөлшерде қан жинаймыз деп үміттенеміз. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлінің мұрындық болуымен Қазақстан Республикасының Конституция күні қарсаңында Атазан алтын діңгегім атты қалалық ақындар мүшәйрасы өтті. Дәстүрлі жыр додасына байқаудың іріктеу кезеңдерінен өткен 7 жас ақын келіп өзара бақ сынасты. Достар мәдениет сарайында бастау алған биылғы қалалық мүшәйраға облыс орталығындағы жоғарғы және арнайы оқу орындарының сондай-ақ түрлі мекемелердің қызметкерлері қатысты. Мүшәйраның мақсаты осы ата заңымызды құрметтеу, насихаттау, жастардың шығармашылығын дамыту, ынтымақ бірліктерін шыңдау, шығармашылықтарын дамыту болып табылады. Енді қазылар алқасының құрамында да осы қаламыздың облысының намысын қорғап жүрген атақты ақындарымыз бар. Осы жас ақындардың өлеңін саралап, бүгін бағы жанған ақынымыз жүлделі орын алмақшы. Жас ақындардың қатарында кітаптары шығып, көкшеліктерге танылып келе жатқан Табысбек Сен, Қайрат Сейтқазиндер бар. Көкшедегі жас ақындар, өзімізбен қатарлас жас ақындардың арасында осындай бәйгелер көп болып тұрады. Соның бір түйіні бүгінгі бірегейі болып тұр. Осы мүшәйра, оның жеңіске кім жетсе де, оған сәттілік.
Көсім сөз шеберлері Тәуке ханның жеті жарқысынан бастап Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолын тәуелсіз елдің ата заңымен салыстыра отырып жырға қосты. Желбіреген тәуелсіздік көк байрағын қаптырып, бұл заманның ата заңының атасына ат бұрып, ата баба аруағы ырза болсын көрдегі азаттықтың отауына бармақтайын бақтырып. Қазылар алқасының шешімен жүлделі бірінші орында Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің студенті Абылай Наурызхан жеңіп алды. Екінші орынға Көкен Шәкеев атындағы Көкшетау ақындар мектебінің шәкірттері Думан Самат пен Бақытжан Дамир ие болды. Ал үшінші орын Мәлік Ғабдуллин музейінің қызметкері Табысбек Сөм мен Рухани жаңғыру өңірлік жоба кеңсесінің қызметкері Қайрат Сейітқазиндер иеленді. Жас ақындар Абылайхан Әшімхан мен Жансая Жұмабек арнайы жүлдемен марапатталды. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.